Сәлеметсіз бе, өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Сәлеметсіз бе, мен есім Торғын, Орал қаласынан. Дипломмен ауылға деп, Батыс Қазақстан облысынан үй алғым келеді қо. Данный момент ол ауылда деген квартир жоқ тұратын. Сол себепті через хозяин арқылы попросетіп тұрып едім. Сол үйге тұра тұрайыншы, бір екі айда ақшасын береді ғой, күтіп тұрады. Иә деп келісті. Енді қазір оны күткенімізге 6 ай болды. Не себептен үкіметке ақша алмай жатыр Батыс Қазақстан облысы бойынша? Иә, бұл сұраққа Жәнібек мырза өзіңіз жауап берсеңіз. Бюджеттік рәсімдерге сәйкес биылғы осы жоба бойынша тек қана мамыр айында басталды. Бұл жерде біз жаңағы кредитор, бюджеттің әкімшісі ретінде жергілікті атқарушы органдармен, ол одан кейін облыс әкімдіктері, аудан әкімдіктерімен, аудан әкімдігі отбасы банкпен келісімшарт жасалып, яғни ақшаның түсуі тек мамыр айында болды, осы маусым айында бүкіл қаражат игерілу басталады.